Ал Алатау ауданы Терісақ каналында дәстүрлі Алатау қымызы этнофестиваль өткізілді. Шара аясында бие байлау, қымыз мұрындық сияқты мерекелік рәсімдер көрсетілді. Оған қоса биылғы жылы мешкелер сайысы мен әйелдер күресі қосылып көпшіліктің делебесін қоздырды. Еліміздің атынан ЮНЕСКО-ға жылқышылардың дәстүрлі мерекелік салттары бойынша номинация ұсынылып, 2018 жылы енгізілмек. Нету такого казахского слова, вот всех заставят быть хорошими. Помки. Ұлытау қымызы этнофестиваль Терісақ каналында 5 жылдан бері ұйымдастырылуда. Бұл мерекелік салтты Ұлытау аудандық тарихи мәдени музей өткізіп келеді. Аталмыш фестивальде сауын биелерін бөліп бие байлау салты және алғашқы қымыз дайын болғанда жасалатын қымыз мұрындық жорасы көрсетілді. Сондай-ақ қымыз ашытудың технологиясы, бие сау, ыстау, көбіпісу, яғни қымызды қалай даярлаудың әдістері қонақтардың назарына ұсынылды. Күнделікті тобылғыны ұстап, кәдімгі майды жағып, тіпті ана қымыздың астына жылқының сүр бірдеңелерін жақсы қасиетті бір тағамдар болады ғой, қаз сияқтанған, соны салып жереді астына, сосын пісет, пісуі көп, ұстауы жақсы қымыздар жақсы болады. Бұл қымыз дегендерін қазір 90 ауруға ем деп атыр. Дәстүрлі ойындар сайысында садақ ату, найзалақтыру, қымыз ішуден, бие қымыз сайысы және мешкелер жарысы болды. Мешкелер сайысында жасұлан елеусіз бір қойдың етін жеп, 5 литр қымыз ішіп жеңімпаз атанды. Ал әйелдер күресінде 10-нан астам келіншек күресіп, өзара бақ сынасты. Бұл сайыста Шынар Елеусізова бас жүлдені иеленді. Еуропалық туристер этнофестивальдің өте қызықты болған ризашылықпен атап өтті. Мен мұнда келгеніме өзімді бақытты сезінемін. Таза ауа, қонақжай халық, қазақ халқының қаншама дәстүрінен мағлұмат алдым. Бәрі тамаша. Халықаралық экспо көрмесі аясында өткен шараға Еуропа, Азиядан келген туристер мен мәдениет және спорт министрлігінің туризм саласының басшылары қатысты. Бұл мерекелік шараның бір ерекшелігі ұлттық қолөнерден көпшілікке шеберлік сыныбы өткізілді. Фестивальде сайыста жеңімпаз болғандарға ақшалай сыйлықтар табысталды. Жаңабек Нарыф, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.